Өңірге жұмыс сапармен келген ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров кәсіпкерлермен және депутаттармен кездесті. Министр Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болып, даму кәсіпкерлікті дамыту қоры өкілдерінің сұрақтарына жауап берді. Тілші толықтырсын. Ұлттық экономика министрі алдымен Радуга көпсалалы кәсіпорнына барды. Онда азық-түлік өнімдерін пластмассадан және металдан жасалған бұйымдарды, тұрмыстық химия және гигиена тауарларын өндіреді. Серіктестікте Әлібек Қуантыров өңірдің кәсіпкерлерімен кездесіп, олардың сұрақтарына жауап берді. Ставка рефинансирования. Қайта қаржыландыру мәселесін білгім келеді. Қазір көршімізде ол әлдеқайда төмен екен білеміз. Бұл бізге өз кезегінде әсер етуде. Рубль бір орында тұрған жоқ. Бұған үкімет тарапынан қандай да бір реакция бола ма? По зоне и могли, соответственно, свои зарплаты планировать. Тұрақтылық болуы керек. Халық пен кәсіпкерлер бағаның қандай бағамда тұратынынан хабардар болуы шарт. Сонда әркім өз шығынын алдын ала есептей алады. Ал қайта қаржыландыру мөлшерлемесі жыл соңына дейін 10% деңгейіне дейін төмендейді деп күтіледі. Сондай-ақ министр даму кәсіпкерлікті дамыту қорының жұмымен кездесті. Онда бизнестің жол картасы 2020 бизнесті қолдау мен дамытудың бірыңғай бағдарламасы аясында кәсіпкерлерді қаржылық қолдаудың іске асырылуымен мониторинг жұмысы талқыланды. Тұрғындарды қабылдау да өтті. Кездесу барысында түскен өтініштердің бірі субсидияларды қаржыландыруға қатысты. Мы ждем сейчас. Тамызда түзету жұмыстары жүргізіледі. Бұл мәселе өз шешімін табады. Менің ойымша қаржы қыркүйек-қазан айларында түседі. Ұлттық экономика министрі өңір жұртшылығымен және депутаттармен өткен диалог алаңында республикалық маңызы бар жолдарды жөндеу, өңірді инвестициялау және газ беру мәселелерін көтерді. Биыл бізде мәселе көп. Қалай ойлайсыз? Инвестиция көлемін өткен жылмен салыстырғанда 128 миллиардқа жоғары қоюымыз керек пе? Тағы облысты газдандыру мәселесі туралы өтінішті де қостаймын. Сонда облыста инвестициялық жоспарларды орындай алатын болады. Дұрыс айтасыз. Инвесторлар энергия көзіне тәуелді. Жиында мәселелер ашық талқыланып, кейбір жағдайлар бойынша кеңес берілді. Әлібек Қуантыров іс-шараға қатысқандарға алғыс білдіріп, кәсіпкерлерді жан-жақты қолдайтынын жеткізді. Айнұр Досан, Наталья Айтова, Денис Кузнецов, жаңалықтар қызметі.